Баршаңызға сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгін үй жағдайында дөнер дайындаймыз. Ол өте дәмді болып шығады. Видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Сіздер де осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Алдын ала бүкіл ингредиенттарды дайындап аламыз. Толық видеоның астында жазылған. Бізге олған керегі тартылған ет, жуа, тұздалған қияр, кетчуп, майонез, қызанақ, картоп жолақпен алдын ала турап алдым және лаваш. Бірінші тартылған етті қуырамыз. Өсімдік майын табаға салып, су тартылғанша қуырамыз. Артынан туралған жуаны салып, тұз бен қара бұрыш саламыз. Одан кейін ол дайын болғаннан кейін оны кішкене суытамыз. Жолақтап туралған картопты толып тұрған сұйық майға молынан қуырып аламыз. Қызартып, қытырлатып, фри қылып қуырамыз. Енді соусымызды дайындаймыз. Оған бізге кетчуп пен майонезді бір ыдысқа салып, жақсылап араластырып аламыз. Міне бізде барлық заттар дайын. Енді лавашқа соусымызды жағамыз. Артынан қуырылған етімізді саламыз. Фриді саламыз. Жолақтап туралған, тұздалған қиярды саламыз. Қызанақты саламыз. Қызанақтан біздің дөнер сочный болып шығады. Үстінен тағы да кішкене соус қосамыз. Енді дөнерді конверт қылып жинап аламыз. Тура видеодағыдай жасайсыз және қалған дөнерлермен тура осы процесті қайталайсыз. Достар, каналға тіркеліп, видеоларды жібермей көріңіздер, тағы да қызық рецепттер болады. Енді біздің дөнердің сырты қытырлақ болу үшін біз оны табаға осылай қызарғанша екі жағынан қуырып аламыз. Табаға май ештеме құймаймыз. Міне дөнер дайын, сырты қытырлақ болып тұр, міне видеода сынып тұр. Сочный, өте дәмді. Үй жағдайында жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Әрқашанда менімен бірге болыңыздар.